алпысыншы жылдары тимур және оның командасы бүкіл одаққа танымал футбол ұжымы болатын Бұл аңызға айналған қайрат командасы алпыс жылдық мерей тойын тойлауда тарихқа үңілсек жарты ғасырдан астам уақыт бұрын алматылық топ қарсыласын тізе бүктіріп жеңіске қол жеткізген Құдар, мәксет, кимарат, осы мерейтойлық шаралар аясында қайрат клубының қос балалар мен өспірімдер академиялары ашылды біріне балаларға футболдан алғаш тәлім берген сергей кочкиннің аты берілді сонымен қатар алматы төрінде қазақ футболының финонимі аяқ доп ардагері тимур сегізбаев атындағы қайрат академиясының тұсауы кесілді бұл елімізде ашылған тұңғыш ірі футбол нысандардың бірегейі салтанатты ашылуға шаһар басшысы ахметжан есімов пен қазақ футболының ардагерлері қатысты когда мы приходили смотреть на игру наших знаменитых футболистов барлықтарыңызды теңбіл доп шебері тимур санжарұлының атындағы футбол академиясының ашылуымен құттықтаймын тимур сегізбаев қазақ футболын дамуға өз үлесін қосқан марғасқалардың бірегейі мақсатымыз алдағы уақытта әлемдік аренаға шығу бұған біздің қаламыздың мүмкіндігі жетеді және мақсатқа жетеміз деп ойлаймын одан кейін қонақтар спорт ғимаратымен таныстым. футбол академиясында 13-18 пен жас аралығындағы жеткіншектер тәлім тәрбие алады 6 гектардан астам аумақ талып жатқан нысанда 3 ойын алаңы орналасқан сонымен қатар онда қысқы манеж бен жатын бөлмелері де бар одан бөлек оқу залдары екі медициналық пункт жаттығу залы мен асхана жұмыс істейді осы академия ашып бұл бұндай академия қазақстанда ешқандай жерде жоқ Ә, сол үшін біз барлық балылары, балылар мен ә, әр, сол патрикқа үлкен рахметтеріміз айтамыз ал бүгін шағарымызда атаңызға айналған отандық команда ойыншылары мен әлем құрамасы бас қосады жұлдызды кездесуге әлем кубогы чемпиондар лигасы аралық кубоктар мен әлем және еуропаның үздік футболшысы атағын иеленген ойыншылар қатса теп күтілуде мен бұл кезде сүді асыға күттім өйткені кезінде әлем футболының жұлдыздарымен ойнауға мүмкіндік болмады енді жас кезімізді еске ала отырып алаңға шығып футбол ойнаймыз осы кездесуге келген қайраттың ойыншыларына алғыс айтамын осындай ойындар арқасында біз жас буын өкілдеріне үлгі өнеге көрсетеміз деп ойлаймын ал қазіргі қайраттың қарымы күшті бей алматылық команда еуропа лигасының екінші іріктеу кезеңіне дейін өнер көрсетті сонымен қатар футболдан ел чемпионатында 30 ұпаймен көш бастап тұр және қазақстан кубогының финалында өнер көрсетеді ал осы жексенбі бүгіні владимир вайстың шәкірттері ел біріншілігінің 28-ші тур аясында орталық стадионда ақтөбе командасын қабылдайды дана қасенова мұрат тайжанов алматы Тиларнасы.